Достар, сендермен мен Ареке, ой, Арын ТВ. В общем, Арын. В общем, алдыңғы видеода Ареке машинаның скоростын тексеремін деп аварияға ұшқан болатын. Қазір сол видеодан бастап жалғастырамыз. Мен қаяқтан шықтым тағы? Чоза. Мен қаяқтан шықтым тағы? Не істеп едім мен? Есімде жоқ. Жоқ, мына больницадан шықтым мен. Мен машинам қайда? Есіме түсірейінші, так. Так. Менің киімім қайда да? Киімдерім жоқ. Киімдерім қайда? Есіме түсірейін. Мен машинам скоростын тексерейін деп аварияға ұшыраған едім ғой. Қазір мен машинамды іздейін. Машинам қайда? Машинам. Мынау ма менің машинам? Менің машинам ғой деймін осы. Так. Осы машина ғой деймін, Мерседесім. А, иә, осы ғой. Менің машинама не болған? Не болған менің машинама? Мә, мынаны қара. Мынаны қалай істеймін енді? Так. Отырып көрейікші. Уф, есін жиып алайын. Так. Бұл. Енді мына машинаны не істеймін? Қазір жөндеп көрейікші. Жөндеп, так, не аламын, так. Так, жаман өкініп тұрмын ше. Так, мына заттарды алайық. Мынаны алайық. Так, мына жақтан тағы бір дөңгелек алайын ба? Дөңгелек керек емес. Мына ключтерді алу керек. Мына ключтерді алмасақ болмайды. Так, осыны алайын. И осыны аламын. Осыны аламын. Так, жетеді ғой деймін. Мына майды алайықшы. Болды. Енді жасай берейін. Так. Заттарды жасайықшы. Так, мынаны жасап тастайын. Жасайық, әлі талай жасаймын ғой, иә. Әлі жасап болдық қой. Ал енді біз не істейміз? Мына машина сатып жіберемін ғой деймін, қайтадан ұнамай қалды. Рулі біртүрлі әлі де. Соны жасай алмай қойдым бағанадан бері. Еще мен киімімді ауыстырып алдым, қараңдар, міне. Киім бағана маркетке барып сатып алдым киімдер. Супермаркетке барып алдым. В общем, соңында енді мына машинама мініп алып, енді мына машина сатуға апарайын. Так. Міне, достар, мына машинаны сатуға шығардым, міне. Сатуға шығарып жатырмын. Адамдар келеді ке. Сразу алып кетеді. Адамдар келсін. Адам бар ма өзі бұл жақта? Так, адамдар келуі мүмкін осы жаққа. Келсін. Күте тұрайық енді. Не істейміз? Достар, мен бағана бір ағаны айттым, аласыз ба деді. О да чоқа екен, бірақ түсінікті алайын. Сол маған айтты, алам деді. Жарайды дедім. Сосын ол ка үйіне ақша алып келуге кетті. Осы жаққа тастап кетті деді. Жарайды деп, оны ақшасын келсін, алайық ақшасын. Қазір келсін өзі. Достар, мен ақшасын алдым. Болды енді, машина келіп алып кетеді. Қымбатқа саттым, мынаны бар ғой, 2 миллион 800 мың теңгеге сатып жібердім. Прикинь, көп ақша таптым, бірақ мына Мерседес енді көп ақша таптым. Әне иесі келе жатыр ғой. Дрифтовать етеді. Ана басқа машина ма? Бағана шоқамен алған. Бағана енді сол ана машинаны алады, тюнингтовать етіп қояды. Сөйтеді, в общем, тюнингтовать етемін дейді мына. Сөйтіп ән мен машинамның қасына келіп тоқтады. Енді біз басқа машинаға барайық. Ана жақта сатады, сол жақтан аламыз. Достар, міне, мен мына нені сатып алатын болдым. Мен мына машинаны сатып алатын болдым. Жақында анандай Супра аламын ғой деймін, Субару. Сол маған ұнайды ше, маған көптен бері ұнап жүрген. Осы машинаны арзанға алдым. Ана жақта адамдар арзанға сатамыз деді, соны аламын. Міне, достар, мен салон көріп жатырмын. Салоны дерзкий екен, бірақ нормально, дерзкий дегенде. Өзіме осы машина жасады. Үйге барайық, қайтайық құрсын, шаршадым мен. Еще менде жарақатым бар денемде. Мен ағадан, иесінен, иеден сұрадым мен и маған не болғанын. Вот, маған айтты, маған: «Сен авариядан неттік, авариядан, аварияға түскенсің, сосын сені сол жақтан тауып алдық», — деп айтты маған. Сондықтан сөйтіп айтты дейді, сөйтіп айтты. В общем, солай болды оқиға. В общем, енді үйге қайту керек маған, жарақаттарым бар, демалу керек деп айтты маған. Еще осы машина сатып алдым. Так, алдымнан бір Нива өтеді ғой. Міне, үй жаққа да келіп қалдық. Үй жаққа барып, мен тез тез мына жақтан нетуім керек. В общем, үйге барып жатпасақ, квартирада, әйтпесе жараларым ауыра береді екен, қайта қайта ауырады. Короче, машинамды осы жаққа парковать етіп қояйық. Так, тек машинадан, машинам дерзкий болды, енді құлыптап қояйық, әйтпесе мына жақта бір адамдар айдап кетеді. Так, үйге кіріп жатпасақ, есікке, міне, есіктен үйге кіріп жатайықшы. Осы үйде не деп, ана жақта маркет бар екен, үйге тамақ алып келейінші. Үйге тамақ алып келмесем. Так, соткадан қарайықшы, Ватсапқа кірейін, Ватсапқа, чатқа. Не дейді Ватсапта? «Твой дочки» дейді. В общем, сосын көремін сотканы. Астан өтіп кетейік. В общем, осы супермаркетке кірсек, мына жақта магазиннен скидка отыр ма, не? Так, мына жақта не алам? Так, бір су алып алайықшы, су алып алайық. Осы суды алып алайын. И бір жейтін зат бар ма, кішкене жейтін зат дегендей? Так, чипсы дегендер жоқ па? Чипсы, мепси, кепси деген заттар. Нан алайықшы, нан, үйге нан керек. Осы нанды алып аламын. И мына жақта чай алып аламын, чай, кофе, чай, кофелерді алып алайық. Так, чипсы жоқ па осы? Чипсы, чипсы бар ма? Мына жақта бар екен. Роллтон, чипсы алайық, роллтон и чипсы. Болды, осылар жетеді. Кассаға барайық. Так, кассадан не аламыз? В общем, ақшаны бердім да, енді қайт үйге баратыр. Үйге тамақпен тою керек қой осы. Достар, мен ана иесіне айтып көремін. Мына үй жаман екен, үйінде мысықтар қаптайды. Мына үйде, осы үйге квартираға көшетін болдым. Үйге барып айтып келейін. В общем, айтып, заттарын көшіріп тастадым. Енді бағана алған, маркеттен алған заттарыммен мына үйге кайфовать етіп, жеп, сотка көріп жатпасам. Таң атты, ұйықтап шықтық қой. Ерте ұйықтаған едім, ерте тұрғансың ғой. Ойбай, ойбай, керіліп алайықшы, керіліп, керіліп алайықшы, керіліп. Билеп жібер. Билеп жібермесек. Не істейміз бүгін? Қайту керек ше. Машина алсайық. Бірдеңе істеу керек. Жұмысқа бару керек ше. Жұмысты тастап кеттім ғой. Мен жұмысқа бармай ақ қояйын, осы ақшам біткенде барам. Субару алу керек еді. Мына бекер алдым ба? Жоқ, мына машинаның арқылы өзіме. Осы машина. Еще мынау бар ғой, а? Кайф, бір жаман механик екен, бір жаман. Бір жаман механик. Мен Гелик алатын шығармын, немесе Toyota Camry 70, Toyota 70 дегендей мысалы. Короче, айтқанда Subaru немесе Гелик немесе Toyota 70 аламын, в общем. Сондай алып тұрамын ғой. Солай, в общем, сондай алам. Тоқташы. Мына жақта братандар жүр ғой. Жасик братанға звондау керек, Жасик братан. Жасик братан Жигули айдайтын ғой, сары Жигули. Бағана өткен сол шығар. Жасикке звондау керек. Бә, Жасикті пайжама тартып жатыр ғой мынау үй. А, мен төбеге не етейін дедім ғой, пайдия. Үй, мынау кім ғой? Азамат қой. Азамат братан кетіп бара жатыр. Азамат қайда кетті екен? Артқа жүрейікші. Ой, мен Н-ға салып қойыптым ғой. Азамат братан қайда кетті? Азамат братан ба анау? А, Азамат братан қайда? Азамат братан. Оны Жасиктің досы ғой, қасымызда тұрған. Анам терезені жауып қояйыншы, ашық берген. Болды. Терезені жауып қояйын. Давай, аны кетіп бара жатыр Азамат братан. Азамат братанға барайық тез-тез. Азамат, Азамат братан, тоқташы. А, мынау Азамат емес. Жасиктің досы ғой. Азамат алға кетіп қалды ғой. А, Жасиктің досы, Жасик екеуі жақсы араласады ғой. Азамат братан тауып алсақ. Мынау Азамат братан. Жоқ, ешкім аварияға ұшырап жатыр ғой оны. В общем, Жасикті табу керек. Жасикті бір не болған машина Subaru. Сол сатам екен сұрау керек еді. Subaru бар, ода Toyota бар, бірақ Гелик жоқ та. Subaru аламын ғой деймін. Қазір бір қалаларға барып келейікші, қалаға бару керек. Мына жақта бір не де сатпайды, в общем, дұрыс бензин сатпайды, в общем. Ана қаладан товар әкеліп, товар сату керек еді. Тоқташы, магазинге кіріп сусын алып алайын ба, әлде бар ма сусын? Бар ғой деймін, ана механикті көрейікші. Аттан мына жақты көрейікші. В общем, түсейікші машинаға. Мына машинаға деп отырайық. Енді қалаға бара берсек болады енді. Енді ана қалаға бара берейік. В общем, осы қалаға да келдік. Осы жақта менің братаным болған бір. Осы братанды Алдар братан, Алдар. Мына жаққа машина парковать етейін ба? В общем, кім братан еді? Так, Алдар братанды звондау керек еді, соткасын алып жоғалып кетті ғой, что-то көп көрінбей кетті. Ей, мына жақ тупит қой. Алдар братан, Алдар. Тоқташы. Машина парковать етіп қойыпты. Кеттік, в общем. Шығайық, мына жақта шығатын жер қайда? Мына жақта тупик қой. Тупик етіп отырып қой, что-то. Аяғы осы жақ екен. Газ басайықшы. Мына жақтағы бір Алдар братандар қайда? Алдар братанымыз жоқ қой, что-то. Көрінбейді ғой. Тоқташы, Алдар братанның үйі қайда еді? Алдар братанның үйі. Так, Алдар братанның үйі. Оңға бұрылайықшы. Оңға ма? Оңға бұрыламыз. Так. Так, ол жақта бара берейік. Қасымда бір адам бар ма? А, жоқ, өзім екен ғой. В общем, ана жақта твит етемін, в общем, Азам ғой де, Азам брат жоқ қой. Азам братқа звонок ету керек, звондау керек. Азам братан. А, тоқта. Жүре бер, оң жағымызда полицияның несі бар ма не? Мына жақта көптен соң көп білмеймін ғой. Так, осы жақты көп білмеймін да. Мына жаққа машинамызды қойып, Азамға звондап көрейікші, сосын қайда? Так, Азамға звондап көрейік. Так, алло, Азам братан? Не болды? Е, Азам братан, сен қаяқтасың? Сені іздеп жүрік қой. Е, мен сендердің ауылдамын ғой, е. Сен кет, сен, мен сені іздеп сол ауылға келгем ғой. Сен жоқсың ғой сол. Мен өзім осы жақта жүрмін ғой. Мен саған келгем негізі. Е, бірақ мен сендердің ауылдамын. В общем, сендердің ауылда жүрік қой машинамен. А, онда келсе ауылға. Иә, келем. Қазір барам. Тоқтай тұршы, барам. Давай онда, давай. Так, анау деген біздің ауылға барып алыпты ғой. Достар, біздің ауылға кетіп қалыпты. Қазір жол тартайық ауылға. Ауылға жол тартпасақ, ауыл қайда? Ауылдан шығатын жол мына жақта, иә? Мен қай жақта тұрмын? Мен мына жақта тұр екенмін. Артқа жүрейік пе, шығайық. В общем, мына жақтан шығайық. Мына жақта бір адам тұр ғой, что-то. Азам брат. Ой, бұл. Мына жаққа қамап қалдық па, не болды? А, мына жақта екен ғой шығатын жер. Так, солға бұрыламыз, оңға бұрылайық па? Оңға прямой. Оңға кеттік. Жол жүріп бара жатыр, в общем. Так, музыка қосайын, музыка бар ма деші? А, музыка жоқ екен ада. Зачем тупить етпейік? Зачем, зачем? Так. Мына жақта да мектептер бар екен. Прямо кетейік, жол тарттық ауылға. Бекер келдік мына жаққа. Қанша күн жүрдік мына жақта. Прямой алдыға жүремін, иә, прямой алдыға. Қараңдар, бұл мынау мектеп екен, мынау оқитын. В общем, мектеп екен, қасымызда кетті, қасымыздағы. В общем, мен ауылдан шығайын деп газ басып бара жатырық. Кеттік. Ауылға жүріп тарттық. Қайран, 2 Мерседес болған еді менде. 2 Мерс болып еді. Оның екеуін де сатып жібердім ғой. Мәд, енді қайту керек ауылға. Ауылға дейін қанша ұзақ жол бар екен, тоқташы көріп тұрақ. Мен алдыға жүріп баратын ба? Әлі деген талай жол бар ана жақта. Мен ауылым осы ма? Ай, осы ғой. Мен, в общем, үйіміздің аяқта, по идее. Осы жаққа жол тарту керек. Енді сол осылай жолмен жүремін енді ауылға қанша километр бар екен, кім біледі. Әлі жүру керек маған тез-тез. Магазин бар ма екен, бір сушняк, неме, сушняк және бір не алу керек еді, сушняк пен бір нан немесе сондай бір заттар алу керек еді. Жолда бар ма екен, алдымыздан көрейікші. Алдымызда бар екен кішкене жерде. Жақында келетін шығармыз. Осы машинаны талай деймін, в общем. Құдай біледі, аварияға ұшыраймыз ба екен. Так, былай бұрылу керек. Ана машинаның үстіне қараңдар. Анда машинаның үстінде тұр ғой. Жигули ма бір бәле, в общем. Мынаның үстінде бағана келе жатқанда көргем. Келе жатқанда көргем, в общем. Мына жақта поворотчикпен бұрыламыз ғой. Бұрылу керек. В общем, осы жақтан кетейік, кетейік, қайттық болды. Осы жақтан не бұрылу керек екенін білмеймін ше. Зачем бұрылу керек? В общем, солай айтады. А по идее біз былай жүреміз, иә? А былай екен. Жол тарттық, в общем. Келдік қой магазинге. По идее кептік болды. Осы жақтан бензин құйып аламын. Мына жақта бензин құйып алу керек. Мына жақтан емес, мына жақтан кіретін шығар. Мына жақта үйлер бар, палаталар. Сол жаққа қонайын десем, сразу жету керек маған. Мына жақта мини маркет бар екен. Машинамды қойып қояйық мына жаққа. Так, түсейік машинадан. Так, машинадан түстік. Машинаға бензин құя бер. Одан да магазинге бар. В общем, мен сушняк бәрін алып алдым да, мына жақта жолда жүріп, мына жақта демалып алуды шештім да. Демалып алғам, енді мына жақтан шығу керек, мына жаққа қайту керек. Так, ауылға қанша жол қалды? Шығу керек ауылға. Так, біздің ауылдан келдік, иә. Енді бізге жолдан шықтым, енді аз қалды, енді оңға жүре берем. В общем, бағана магазиннен зат алып неткен ғой, сосын жолдан жүріп мына жаққа келдім. Так. Так, ауылға барайық. Ауылға барып, ауылға барып алып, бір демалып, ана Алдар братанмен жатпасақ. Алдар братан екеуміз бірге. Осы менің үйіме тұрғызамын, екеуміз бірге тұрамыз. Так, газды бас, газды бас. Алдында скорость тексеремін деп Мерсім аварияға ұшыраған. Сол жақта аварияға ұшырап қалмайық. Так. Скоростьпен басып бара жатырмын ғой. 90, 90, 96, жүзбен кетіп бара жатырмын. Жүзбен періп бара жатырмын. Еще так мен ауылға, ой, қалаға барып, қаладан мына жақтан ана бензинді алдым, в общем. Мен сендерге айтып едім ғой, сол қалаға барам деп, бензинді алам деп. Сол бензиннен бір қанша литр алдым? 90 литр алдым ғой. Қанша ақша кетті ол Субару, ана Мерстің ақшасын бір-ақ құрттым. Андай Тойота жетпіске немесе Субаруға ақша жинап жүрген ақшам кетті, құрт жерім. Енді уайымсыз бензин құймай жүре берем, өзі де үйде бензин қойып қоямын да құйып жүре берем. Давай, айдайықшы машинаны от души демсақ. Так, давай кеттік. Ауылға қалаға барайық. Ауылға жақындап қалдық. Ауылға да жақындап қалдық. Ой, ауыл дей беремін осы. Ауылда тұрғанмын ғой бұрында. Сондықтан қала деп үйрене алмай жүрмін. Қала ғой, в общем. Қалаға да келіп қалдық, қалаға да. Так, так. Қалаға да келіп қалдық. Мына жақтан тормозбен ақырын, ойбай, шетке шығып кеттім ғой мен. Тоқташы. Уф, әрең деген қалаға келдік қой. Қалаға келдім. Енді сол уайымсыз жүре беремін. Тоқташы, мына жаққа бұрылу керек. Так, бір Азамға звондауым керек айтпақшы. Азамға звондап, көңіл күйім дерзкий болып тұр ше. Дерзкий көңіл күйім. Өйткені Азам братан келді. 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 В общем, Азам братан келді. Так, мына жаққа бұрылайық. Косой, косой. Мына машинада бір косой болыпты ғой. Косой машина болыпты ғой. Қанша күн. Азам братан келіп жақсы болды ғой. Тоқтайық үйдің алдына. Так, түсейік машинадан. Азам братанға звондамасам. Так. Тут, тут, тут. Не, Азам братан алмайды ғой что-то. Алмай жатыр. Азам братан да бір. Тоқташы, кім звондап жатыр маған? Қарашы. Алло. Е, сенің Азам деген братаның бар ғой, иә? Қайдағы Азам? Алдар деші. Иә, сол, в общем, Алдар. Сол больницаға түсіп қалды. Неге? Не болды сонша? Неге? Алдар братан. Өйткені ол скоростьпен басып баратып, өзіне жаңадан машина алыпты, Субару. Субар. Сосын Ол сосын жүріп баратып, дос бір адам оған жарысасың ба депті, ұтқан адамға 100 000 теңге беремін деген. Содан соң ол басып баратып, стенкаға жабысып қалды. Содан соң ол қазір больницада жатыр. Неге? Больницада дейсің ба? Так, так. Больницада жатыр екен. Жоқ. Алдар братан. Алдар. Алдар. Сенен жарсам деген адамны өлтірем. Сенен кегімді алам. Кегімді алам. Одан кегімді алам. Кім звондады тағы? Алло. Ем, аз өкінішке орай, Алдар братан қайтыс болды. Не? Не дейді? Алдар братан қайтыс болды? Алдар! Алдар братан. Енді сені көре алмаймыз. Жарайды, давай. Алдар. Сені көп ұзақ күткен едім. Кет, мен сол адам табамын, іздеп табамын. Іздеп табу керек маған ше. Тек ана адамның арт машинасын жаттап алдым. Сол машинасын айтты маған сол адам. Маған звондаған адам. Сол үшін одан кегім далам бар ғой. Өлтірем соны. Так, мына жаққа барып көрейін. По идее, ол мына жақта деді, иә. Мына жақта ол. Қаяқтасың? Қаяқтасың сен? Жарсам деген. Жарсам деп айтқан. Так. Ана адам қайда? Ақ машина. Иә, осы BMW. Осымен жарсам деп. Түс көліктен не? Е, жігітше, түсейін. Бері келіп баразам. Қашып баратыр, пистолетті бар, так что менде. Пистолетімді алып шығам. Атам газ. Тез газ бас, козой. Ой, болшы қират. Ананың машинасымен қағам. Машинасымен қағам. Қайда ол? Бандасы бар оның, қап-қара гелик мінетін. Бандасын да өлтірем. Бергел. Өлтіріңдер, мен бандам бар еще, а так что. Ұста ананы. Ей, Жигули бандамсың ғой менің. Ана Жигулидің ішінде мен ұстаңдар ананы. Ішіне отырып алды ана бағанағы адам. Ұстау керек ананы. Бергел. Қаяққа кетті анау? Міне. На саған. Так. Түс машинадан. Атыс давай. Атыс. Атыс, полициялар келді. Атыс давай. Давай, атыс. Атыс. Давай. Давай. Так, пистолетін оқтап алайын. Ана қашып кетті, прикинь. Қаяққа қашты? Бағана BMW қайда? Ақ BMW-ні ұстау керек маған. А, бағана ол анаға мінді ғой. Сразу полицияға айтайыншы, ана полицияға. Айтамын. Е, полиция! Полицияда бір ми ауысқан ба осы полицияның? Тез-тез кегімді аламын олардан. Так, олар қайда? Олардың бандасы осы жақта. Осы жақта, так. Бандасы осы жақта дейсің ғой. Осы бандалар осы ғой. Ана полицияда бандасы ма? Так, машина кілттейік. Ей, бергеліне. Не сен ба? Сен ба менің өлтіретін кел ол паразам. Тоқташы, мынау қазақ қой деймін. Қазақ. Қазақстан туын істеп алыпты. Олар бәрі менен кегін алады. Бергендерей. Ей. Не сендер ма? Келіңдер, төрлесетін мылтығымды алып шығамын. Атам! Атам! Давай, ат! Давай, давай! Ана машинаның артына тығыла тұрайық. Мә, аналар жаудырып жатыр маған оқты. Так, давай, давай, давай. Өлтіру керек бәрін. Так, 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 так. Мылтықты оқтап алайық. Так, оқтадық. Давай, ат, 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 ат. Ат бол. Так, бергеңдерші сендер. Хозяин қашып кетті ары қарай. Мына жақта бір қазақ бар еді, мына машинасына мінгіземін екен. Так, в общем, айтып көрейінші мына қазақты. Қазақтар бар ма деп жазып көрейік.